Досымен не істейтін болдық? Бос айтып еді, бір преступник бар, бірақ ол дейтін апасын емес, жай ғана преступник дейді. Соны ұстап, оны өлтірмеңдер, жай түрмеге әкелсеңдер болды деді. Кеттік, алып келейік. Короче, көп сөз боқсыз, мен оны әне көріп тұрмын ғой. Мен сосын білем, қазір біз өлетінімізді. Неге өлем? Өтінген қарасайшы. Түсінбесең, міне неге екенін түсіндің ба? Қалай сен өлмедің? Қалай емес, сен қуасымен мен қолыма аттың ғой. Тағы қолыңа айтсам да оны сендердің бостарың мен аула дедім, мен түгіл сендер дейтін қыздарды ұстай алмайсыңдар ғой. Сен тупой, менің босыма айтпа өтеп. Мен саған айттым, менің босыма ештеңе айтпа деп. Бауырлар, қарасыңдар, қазір күте тұрыңдар, сендерге қол бар менде. Досым, давай тұр. Братюхалар, тұр. Отыр енді анаған сағай. Кака. Отбой, братишка. Братан. Давай, регенерация. Жүр жатыр. Давай, тұр. Рахмет саған. Менде де рахмет, бірақ мұна адам не істеп жатыр? Оған мен бір укол салып сөйтіп тастадым, мен дейтін, короче. Опа, жинап тастайын. Осындай болды енді, бұны осындай тығып тастадым. Айтпақшы, мен анау дейтін, біздің бостар жамандап жатыр, барды да қасқа өле қалды осылай. Жақсы, бірақ оны бос дейтін негізі тірде әкел деді. Сен тірде әкел деді сендерге, бірақ босты жамандап жатқан соң бос айтты. Маған бар да өлтіре бер деді. Енді міне осындай болды. Короче, мен оны қарумен атқан жоқпын. Қарумен атуға аядым ше. Қарымда укол тықтым, енді осындай. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, маған короче, достар, менің көп уақыт видео шықпай кеткенде кешіріңіздер. Короче, достар, видео ұнаса лайк басып, коммент жазып, подписка басып кетіңдер, өтініш. Осы сөзді мен дейтін 100 мың подписчикке жеткенше айта берем. Тіркелмейсіздер ма? Айта берем дейсің ғой. Келесі видеоны күтіңіздер. Келесі видео бүгін де шығуы мүмкін, кешке қарай, может.